Алматыда әскери техниканы жөндейтін заманауи сервистік цех ашылды. Ол Қорғаныс министрлігінің қару-жарақты сақтау және жөндеу орталығы базасының аумағында орналасқан. Цехта әскери тегеурінді техникалар қалпына келтіріледі. Заманауи сервистік жөндеу орталығының жалпы аумағы 900 шаршы метр. Цехта әскери техника, оқ атуды басқару жүйесі, қару-жарақ, қондырғылар мен жүріс бөлігі, электр байланыс жабдықтары жөнделеді. Орталық жұмысы ойдағыдай болса, әскери сауытты техника мен артиллериялық зымыран кешендерін енді Семейдегі зауытқа апарудың қажеті болмайды. Сөйтіп жөндеуге кететін бюджет қаржысы мен уақыт үнемделеді дейді әскерилер. Бронды танк техникасын жөндеуге арналған цехтің ашылуы ең біріншіден біздің Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігі және де әскери бөлімдеріндегі бізде сапта тұрған сауытты техниканың одай жаңағы істен шығуына байланысты бір қысқа да мерзімді уақытта тез аралықта сапалы бір жақсы қызмет көрсету орталығы болып табылады. Жоспарға сәйкес жылына бұл орталықта 50 танкі, 20 жаяу әскердің ұрыс машинасы, 80 сауытты транспортерді жөндеуге болады. Сондай-ақ жөндеуге қажетті заманауи құрылғыларды әскери атыс алаңдарына апаруға, сарбаздарды үйретуге мүмкіндік бар. Осы біздің сауытты танк техникасын жөндеу цехының ең бір маңызды жаңағы сапасы жағынан айтып өтетін болсақ, бұл цехтің жаңағы жұмыс істеу қарқыны 10-15 тәуліктің ішінде сауытты танк техникасын жөндеп қалпына келтіріп жұмыстарын жүргізе алады. Осы уақытқа дейін құрлық әскерінің істен шыққан техникаларын жөндеумен және өзге де қызмет түрлерін көрсетумен қорғаныс саласымен келісімі бар өндірістік мекемелер ғана айналысып келген еді. Енді бұл жұмыстың негізінен тәжірибесі бар білікті әскери мамандар істейді. Бұған қоса қолданыстағы заңнамаға өзгерістер енгізу қарастырылып жатыр. Қорғаныс министрлігі әскери техникаға қажетті бөлшектер мен құрастырушы саймандарды өздері сатып алуды көздейді. Сонымен бірге министрлік осындай сервистік жөндеу орталықтарын еліміздің өзге де өңірлерінде ашуды жоспарлап отыр. Алмас Садуақас, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматыдан.